Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Аймақ башысы қала ішін аралап көшелерді қардан тазалау жұмыстарын сынға алды. Жұмыссыздықпен күрес бойынша Қарағанды облысы көш бастап тұр. Бүгінде аймақта 6300 жас жұмыссыз жүр. Қаламызда гандболдан облыстық деңгейде жарыс өткізілді. Турнирге 2001-2003 жылғы жасөспірімдер қатысты. Аймақ басшысы қала ішін аралап көшелерді қардан тазалау жұмыстарын сынға алды. Шахарда тіпті орталықта орналасқан мемлекеттік және жеке меншік нысандардың аулаларынан әлі күнге қар шығарылмаған. Бұдан бөлек Ерлан Қошановтың жұмыспен қамту орталығының қызметіне де көңілі толмады. Әлеуметтік көмек алатын жандар енді ағылып келетіндіктен мекеме көп адамды қабылдауға дайын емес. Облыс әкімі әлеуметтік көмек көрсететін нысандарды аралап, біраз сын ескертпелер айтты. Сәуірден бастап көп балалы аз қамтылған отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек беріледі. Қаламызда 9000 адам жәрдемақы қалуға үмітті. Алайда осынау жұмыспен қамту орталығының күту залында 12 орындық қана бар. 6 үстелде әр адамға шамамен жарты сағаттан қызмет көрсетіледі. Давайте электронные очереди везде сделаем. Установим, чтобы люди знали, во сколько прийти, чтобы не ждали, не толпились здесь. Это многодетные матери, баллары бар, нелер бар. Зачем олар сен күні бойы отырысып қоясың жерге? Наводите порядок. Мамандар әлеуметтік көмек алуға ағылып келген халықты қабылдауға үлгермейді. Сондықтан қосымша орындықтар орнатылып, электронды кезекті ұйымдастыру керек. Үйінде баласы бар аналар жұмысын тез бітіріп қайту керек, деді облыс әкімі мекеме басшыларына. Ал Қазыбек би ауданының үйге әлеуметтік көмек көрсету бөлімшесінде мүгедектерге, психоневрологиялық ауруы бар адамдарға жәрдем беріледі. Мұнда 334 адам тіркелген. Облыс әкімі мекеменің ауласындағы жолдың тазаланбаған бірден сынға алды. Мынау не? Как инвалид сюда поднимет? Сам попробуй подняться. Насима, хай догрейся, нормально. Где поручни? По СНИПу поручни должны быть? Общались за неделю. А почему за неделю? Почему до этого не делали, Нурлан Ерекбаев? И потом угол какой здесь? Бұл нысанға мүгедектер кіретін жер тым биік. Ал пандустың үстіне шыққан адам тайып жығылсын дегендей қатқанымызды жылтырап жатыр. Ғимараттың іші ала көлеңке, дәліз тар. Почему? Это бюджетные деньги там не нужны. Там надо заставить банки, офисы, малый и средний бизнес, пусть они вывозят. А это в центре города, вот центр занятости, вот смотрите, мынауне. Ерлан Жақанұлы Жолшыбай қала көшелерінде аралады. Мемлекеттік және жекеменшік мекемелердің ауласында қар үйіліп жатыр. Адамдар көшеде үйіліп тапталып қалған қардың үстімен жүр. Қала әкіміне бір аптаға уақыт беріп, шаһардың ішін тазалауды ескертті. Ал тапсырманы орындамағандарға полиция қызметкерлері шара қолдануы тиіс. Вот предупреждение, я вам даю неделю, Нурлан Ерекбаев. Вот через неделю я еще раз проеду по этому другим маршрутам. Вы почистите город. Не обязательно, что это за бюджетные деньги мы должны чистить. Весь город должен этим заниматься. Ерлан Қошанов әлеуметтік нысандарда олқылықтарды үш күннің ішінде жоюды ескертіп, оны қадағалауды орынбасары Асқат Аймағамбетке тапсырды. Ал қала әкіміне шаһарды тазартуға бір апта уақыт берді. Аймақ басшысының сөзінше, қала әкімі өз ісіне салғырт қараған. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз мейрамы қарсаңында көп балалы және аз қамтылған отбасыларға қайырымдылық көмектер көрсетіледі. Бұдан бөлек Жезқазған қаласында пәтер кілттері табысталып, Сәтбаевта азық-түлік дүкен ашылады. Бұл туралы аппараттық жиында ішкі саясат басқармасының басшысы мәлімдеді. Өңірде Наурыз мейрамы тек концерттік бағдарламалармен ғана аталып қоймай, қайырымдылық шаралары да өткізіледі. Облыста 6230 көп балалы ана бар. Барлығына 8 миллионнан астам теңгеге көмек көрсетілетін болады. Сондай-ақ көп балалы және аз қамтылған отбасылар үшін өтетін барлық мерекелік шаралар тегін болмақ. Бұған қоса 16 наурыздан бастап аудан және қалаларда 10-15% төмендетілген бағамен ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Бұдан бөлек Жезқазған қаласында 36 пәтер үйдің кілттері табысталады.
В этом году уделено особое внимание социальной поддержке многодетных. Был көп балалы аналарға, аз қамтылған отбасыларға, қарттарға және жалғызбасты адамдарға басқа да әлеуметтік қорғалмаған осал топтарға қолдау көрсету міндеті қойылды. Облыстық этно-мәдени бірлестіктер және шығармашылық ұжымдардың көмегімен балалар үйі мен интернаттарда концерттер ұйымдастырылады. Облыс бойынша түрлі форматтағы 270 іс-шара ұйымдастыру жоспарланған. Мерекеде 300-ден астам киіз үй құрылады. Онда музей экспонаттарын көріп, қазақтың ұлттық дәстүрлерімен, салттарымен танысуға болады. Қош келдің әз Наурыз атты негізгі шара 22 Наурыз күні сағат 12:00-де орталық саябақта басталады. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жұмыссыздықпен күрес бойынша Қарағанды облысы көш бастап тұр. Бүгінде аймақта 6300 жас жұмыссыз жүр. Жаппай еңбекке тарту мақсатында бүгін жастар үшін аймақтық қозғалыс бастау алды. Өңір белсенділері елді мекендерді аралап, бос жүргендерді анықтауға кіріспек. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламалар бос орындар жөнінде насихат жұмыстарын жүргізеді. Қазір кәсіп ашқысы келетін жастар өте көп, бірақ көпшілігі жолын біле бермейді, мемлекеттік көмектен бейхабар. Осыған орай түрлі форматта көмек көрсету мақсатында жастар үшін аймақты қозғалыс өз жұмысын бастады. Жылжымалы топтың құрамындағы арнайы мамандар мемлекеттік бағдарламалар бос жұмыс орындар жөнінде ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізбек. Яғни олар облысымыздағы аудандарға іссапармен шығып, ондағы жұмысы жүрген жандармен кездесу өткізіп, еркін сұхбат орнататын болады. Мұндай тың бастаманы қарағандылық жастар қауымы жақсы қабылдады. Жастарға кәсіпкерлік жобасын атып кетуге болады. Себебі осы жобаның арқасында ел ішінде көптеген жаңа ойларын көрсете алмай жүрген, яғни оны патенттей алмай жүрген жастарға кәсіпкерлер ретінде көмек беріп, алға қарай оларға қойған қадамдарын іске асыруға үлкен көмек беріледі. Деген ойдамын, жалпы жастар жобасының біздер үшін маңызы зор. Себебі елбасымыз атап өткендей, елдің болашағы жастардың қолында. Биыл Қарағанды облысы жастарын арнап 700 грант бөлінбекші, әрқайсына 500 мың теңгеден беріледі. Бұл жандарына жақын кәсіпті табыс көзіне айналдыру үшін мемлекет тарапынан көрсетілетін қаржылай көмектердің бірі. Жалпы республика бойынша жұмыстар саны ең жоғарғы көрсеткіш біздің аймақ бастап тұрған көрінеді. Бүгінде 7 мыңға жуық жас жұмыссыз жүр. Жастар жылында олардың басым бөлігін еңбекке тарту көзделіп отыр. Ауылда жерлердегі жастарды, жұмыс істемейтін жастардың басын біріктіріп, оларды осы мемлекеттік жасап отқан бағдарламаларды түсіндіріп, мотивациялық лекциялар оқып, олардың мысалы қайда жұмысқа орналасуға болады, қандай бизнес ашуға болады, осының барлығын түсіндіретін бүгінгі таңда осы жастар жылында өткізіліп отырған іс-шаралардың басы осы болды. Бұдан басқа облыс әкімінің арнайы ауыл жастарының арналған гранттары бар. Сондықтан да бұл жаңағы тек қана үйде жатпай жұмыс істеймін деген азаматтарға үлкен мүмкіндік. Жастар үшін облысты қозғалысы өз жұмысын Теміртау қаласынан бастады. Әрі қарай жыл бойына бекітілген жоспарға сәйкес барлық аудандар мен қалаларды аралайды. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда оңтүстік шығыс бөлігіндегі көп қабатты тұрғын үйдің құрылыс алаңында тұрған алып кран құлады. Жұмыстың қызған шағында болған оқиғаны куәгерлер ұялы телефондарына түсіріп алған. Абырой болғанда сол маңдағы көліктер мен адамдардың үстіне түспепті. Ешкім зардап шекпеген. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Ағымдағы жылы Қарағанды облысында қоршаған ортаны қорғау және сақтау жұмыстарына 1,5 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініп отыр. Сондай-ақ облысымыздың табиғи ресурстар басқармасы көгалдандыру шараларын бірнеше есеге көбейтіп, аймағымыздағы маңызды экологиялық мәселелерге ден қоймақ. Мұндай мәлімдемені басқарма басшысы Руслан Төлепбаев өңірлік коммуникация қызметінде өткен брифинг барысында жасады. Облыстық табиғат ресурстар басқармасы қоршаған ортаны қорғау және сақтау бағытында үлкен жауапкершілікке ие мемлекеттік мекемелердің бірі. Олардың қарамағында аймағымызға тиесіл барлық орман шаруашылықтары мен су ресурстары, қорғауға алынған табиғат территориялары бар. Сонымен қатар өрт пен су тасқынының алдын алу жұмыстары да аталмыш ұйымға міндеттелген. Өткен жылдың өзінде 79-ға жуық шаралар ұйымдастырып, бірқатар сұрақтардың шешімін тапқан көрінеді.
Облысымыздың мемлекеттік орман алқаптарының жалпы аумағы 614 мың гектарды құрайды. Соның ішінде орман жамылғысы 150 мың гектар. 2003 жылмен салыстырғанда орман алқаптарының аумағы 25 мың гектарға артып, өсімі 14% құрады. Ал өткен жылы 1,5 миллион жасыл желек отырғызылып, 419 гектарды құрады. Бірнеше жыл қатарынан жөндеуден өтіп жатқан Федоров су қоймасы биыл тағы қалыпқа келтіріледі деп жоспарлануда. Аталмыш мақсатта облыс бюджетінен арнайы қаржы қарастырылып, шлюздер мен реттегіштер жаңартылады деп күтілуде. Сондай-ақ табиғат жанашырларын толғандыратын Қарағанды-Теміртау тас жолындағы 1000 жарым түп қайың ағашының да сұрағы өз шешімін тапқан. Ағаштар кесілуден құтқарылып, басқа жерлерге орын ауыстыратын болды. Жасыл желектердің өмірін сақтап қалуда бұл ең оңтайлы әдіс, дейді басқарма басшысы. Осы жылы 2 платина жөндеу жұмыстарына 700 миллион теңге көлемінде қаржы қарастырылған. Жылда кезең-кезеңмен оларды жөндейтін боламыз. Осы жылы нақты айтатын болсам, облыс бюджетінен 400 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінеді. Ағымдағы жылы табиғат ресурстары басқармасы энергетика министрлігімен бірлесіп, шаң және газдарды тазалау бойынша гидрологиялық жоспар құрды. Енді Теміртау қаласы сынды экологиялық қауіпті аймақтардың атмосферасын тазалау жұмыстары бір жолға қойылмақ. 2023 жылға дейін шығарындылардың көлемін 40 тоннаға азайту көзделіп отыр. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нөмірі 101-ші мектеп-лицейінде болашақ инженер атты 3-ші облыстық сайыс өтті. Байқаудың шартына сай әр оқушы күрделі компьютерлік бағдарламаның көмегімен жоба жасап, оны 3D принтер арқылы басып шығарды. Бұл бәсекеде үздік деп танылғандар республикалық додада бақ сынайтын болады. Шара рухани жаңғыру бағдарламасының тәрбие және білім бөлімін жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылды. Роман Матросов, нөмір 101-ші мектеп-лицейінің 8-ші сынып оқушысы. Болашақта инженер болуды армандаған ол, өзіне ұнаған мамандықты жастайынан игеруге бел буған. Бүгінде ол біршама жетістікке қол жеткізіп үлгерген. Жас талант аталмыш сайысқа 2-ші мәрте қатысуда. Осы жолы күрделі компьютерлік бағдарламаның көмегімен ұшақ үлгісін жасап, төрешілердің назарына ұсынған. Это мои вторые областные соревнования. Я участвую второй раз. Бүгін біз 3 кезең бойынша бақ сынадық. Әр қатысушы жеке-жеке кезең таңдады. Мен 2-ші кезең таңдадым. Жасаған жобамды қазылар алқасы жоғары бағалайды деп ойлаймын. Жалпы сайыс туралы айтатын болсам, өте жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Маған бәрі ұнады. Болашақ инженер жобасы 2016 жылдан бастап өткізіліп келеді. Сайыстың басты мақсаты инженерлік техникалық мамандықтардың беделін арттыру болып табылады. 3 жылдың ішінде ғана оқушылар жақсы нәтиже көрсетіп, тіпті халықаралық байқауларда өз жобаларын ұсынып, жүлделі орындарға қол жеткізген. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда гандболдан облыстық деңгейде жарыс өткізілді. Турнирге 2001-2003 жылғы жасөспірімдер қатысты. Жүлдеге аудан қалалардан келген 22 команда таласады. Сайыс рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі облыстық гандбол турниріне жоғары сынып оқушылары қатысты. Жарыста 72 спортшы, 22 команда сайысты. Қалалық гандбол турнирі жылдағы дәстүрге айналған. Қарағандыдан 15-30 мектеп оқушылары мен Шахтинскіден де командалар қатысуда. 35-65 мектептерде қыз балалардың командалары жасақталған. Қыз балалардың командаларынан жеңгені Павлодарға барады. Сергей Каталов ойынға жаңадан қатысқанымен, бұл жарыста үздіктер қатарынан көрінді. Я же не только пришел на гандбол. Менің гандболмен айналысқаныма көп уақыт болған жоқ. Бұл жарысқа енді ғана келдім. Дегенмен жақсы ойын болып жатыр. Біріншілік тартысты өтуде. Біз бұл жарыста чемпион болдық. Гандбол спорттық ойыны Қарағандыда 2009 жылдан бастап өткізілуде. Ал турнир биыл 2-ші рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда негізінен мектеп оқушылары қатысады. Спортшылар жастар және ересектер болып 2 топқа бөлінеді. Аудан қалалар өздері жарыс өткізеді. Онда жеңгендер облыстық, облыста үздік шыққандар республикалық жарыстарға жолдама алады. Мы как можем, как тренеры, помогаем. Біз келген жастарға жаттықтырушы ретінде көмектесеміз, жарыстың тәртібін түсіндіреміз, балалардың икеміне орай өздері жақсы көрсеткіш көрсетіп жатыр. Кейбір жанадан бастап ойнап жатқан командалар жеңіске де жетті. Сәуір айында жасөспірімдер командалары сайысады. Облыстағы үздік ересектер командасы Павлодарда, жастар Тараз, Шымкентте өтетін республикалық жарыстарда бақ сынайды. Жаттықтырушылар арасында республикалық семинар жоспарланған. Сол семинардан кейін көптеген командалар келуі мүмкін, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінге келтіскен ақпараттар легі осында. Егерде қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңіз бен қоштасамын, амандықта жүздесейік.